12 жасқа толған балаларға арналған. Эфирде бір күн бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Жібек Жұмаділақызы. Байланыс және ақпарат қызметкерлердің күніне орай Жамбыл облыстық Жамбыл радиосының ұжымы әрі бір күнмен танысатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Келіп жеткен бұқаралық ақпарат қызметкерлердің күнімен сіздер үшін жүрекпен құттықтаймыз. Енді Жамбыл радиосының бір күндігімен танысақ. Міне қазір біз Лаура ханымның жанында тұрмыз. Лаура апке, өзіңіздің жұмысыңыз бойынша айтып берсеңіз, қанша адам жұмыс жасайды, қанша уақыт эфирге шығасыздар? Біз Жамбыл радиосының бір күндік жұмысымен таныстыратын болсақ, Жамбыл радиосы күніне 2 сағат 108 FM желісінде шығады, сағат 16:00-ден 18:00-ге дейінгі 2 сағат аралықта. Барлық біздің Жамбыл радиосында 19 хабар бар. Сол 19 хабарды бір орыс редакторы, 2 қазақ редакторы және 1 аға редактор, яғни осы 4 журналист кезектесіп жүргіземіз. Бізде осы 19 хабарларымыздың ішінде тікелей эфирге шығатын хабарларымыз бар. Күніне жарты сағат тікелей толқынға сырлы сұхбат бағдарламасы шығады. Онда түрлі саланың майталман мамандарымен және әнші, биші түрлі тақырыптарда көңіл ашар бағдарламасы эфирге шығады. Ол сағат 16:30-дан 17:00-ге дейінгі аралықта эфирге шығады. Ал енді сізге жеке бір өзіңізге сұрақ қойсам, не себепті радио? Енді журналистің бұқаралық ақпарат қызметкерлерінің талғамы көп қой. Енді не себептен радионы, не себепті радионы таңдадыңыз деген сұраққа жауап беретін болсам, мен өзім бала күнімнен Шалқар радиосын қосып, сол Шалқар радиосындағы Сауық Жаханова, Әнуарбек Байжанбаев сынды диктор аға апаларымыздың дауысын тыңдап, кішкене күнімнен соның дауыстарын құлағыма құйып, және мен кішкентай кезімде солардың дауысын салатынмын. Алматыдан сөйлеп тұрмыз. Студияда Лаура Әбдіқадырқызы деген сол кісілердің дауыстарын салып, мен болашақта үлкейгенде радио диктор болам деп армандайтынмын. Сол себептен мен алғаш еңбек жолын университет бітірген кезде Қазақ радиосынан бастадым, ұлттың үн жариясы. Міне содан кейін тұрмысқа шығып, осы Жамбыл облысына ауысып, содан бері Жамбыл облыстық радиосында қызмет жасап келе жатырмын. Мен үшін арманыңыз орындалды. Бала күнгі арманым орындалды. Мен үшін осы Мұқағали Мақатаев сынды, Мұхтар Әуезов сынды үлкен қазақтың біртуар азаматтары жұмыс істеп кеткен, солардың табаны тиген, алтын қорында даусы сақталған радионың орны мен үшін бөлек бұқаралық ақпарат құралдарының салаларының ішінде. Өте тамаша, сізге үлкен рахмет. Енді біз Гүлмира ханыммен танысатын боламыз. Гүлмира ханым бізде Жамбыл облысы радиосының орыс редакциясының жалғыз редакторы, өзі шеф редактор, өзі бастық деп айта берсек болады. Ал енді сіздің осы радиоға деген махаббатыңызды, жұмысыңызға деген сезіміңізді тыңдасақ, қалай келдіңіз радио, не себепті радио, қанша жыл болды осы радио радио саласында жұмыс жасап жатқаныңызға? Негізінде мен де Қазақ университетті бітіргеннен кейін радиоға жұмысқа орналастым. Алматы облыстық радиосына. Содан кейін сол үшін радио маған жылы боп көрінді. Осы жолды таңдадым. Сол үшін өзімде қуаныштымын. Радио істегеннен кейін бір андай таинственный дейді ғой, таинственный голос. Кімнің дауысы екенін халық тапса екен, сізге дауыс арқылы танып жатады. Былай қарағанда халық түріңізді білмесе де дауысыңыз арқылы танып жатады. Ондай кезде қандай көңіл күй, қандай сезімде боласыз? Қуанамыз әрине, ел танып жатса қуанамыз. Сосын бұл жұмыста негізінде ең бірінші адамдармен араласу. Күніге жаңа адамдар кездеседі, сол үшін ақпарат, жаңа ақпарат іздейміз. Неше түрлі жақсы адамдармен кездесеміз, олардың өмір баянын тыңдайсың,
Көп нәрсе білесің, үйренесің. Сөзіңіз орыс бөлімінде оқып, орысшаны бітірдіңіз бе, әлде кейін орыс тілінен диктор болып кеттіңіз бе? Жоқ, мен сол орыс мектеп бітіріп, орыс тілінде университет бітірдім. Енді сол орыс тілінде хабарлар жүргізем, ақпарат жүргізем. Енді осы кезеңдегі радиодағы ең қызықты күніңізді, ең қызықты сәтіңізді есіңізге түсіріңізші. Сөзін айта алмай қалдыңыз ба, сөзін ұмытып қалдыңыз ба, оқи алмай қалдыңыз ба деген сияқты. Енді ондай бар. Ондай неше түрлі. Тікелей эфирге шыққан кезде. Сол тікелей эфирде әсіресе неше түрлі нелер болады. Онда айтуға болады. Өте бір қызықты нәрсе болған. Бір тікелей эфирде мен өзім фамилиямды ұмытып қалғанмын. Сол үшін енді прямой эфирде отырғаннан кейін не істейсің? У микрофона Гүлмира ведущая дей салам. Фамилия сонда ведущая болып қалған. Сол сонда неше түрлі қызықтар болды. Өте жақсы. Ал енді сізде диктор болғыс келетін, радио маманда, радиода жұмыс жасайтын маман болғыс келетін азаматтарға қандай ақыл кеңес айтасыз? Ең бірінші ниет болу керек. Өзі ізденіп, күніге творчестваға көңіл аударып, өмірге қызығушылық болса, сол радиоға келуге болады. Ең бастысы радионы жақсы көру керек. Радионы жақсы көру керек, иә. Үлкен рахмет сізге. Сіздің жұмысыңызға тек табыс тілейміз. Енді осы радиода тағы бізде ақын, жазушы деп айтуға бола ма? Ақын Жұлдыз Бейсек жұмыс жасайды. Қалыңыз қалай? Радио сіз жүрсін қандай сала сізге не берді? Сіз өз жақындағаны келдіңіз радиоға, иә? Иә, мен радиоға осы биыл жұмысқа қабылдандым. Менің жаныма жақын саланың бірі, себебі мұнда менің алған бағдарламаларымда ақын жазушылар туралы ұмытып кетпе мен деген хабарым бар, бағдарлама жасап тұрамын. Және де ақын жазушыларды, әншілерді сұрлы сұхбатқа, тікелей эфирге, толқынға шақырып, қонақ етіп тұрамын. Маған осы Жамбыл радиосы ерекше шабыт берді десем болады. Жамбыл радиосының 100 жылдығына орай Жамбыл радиосының әнұранын да жаздым, бұйырса. Оған енді ән де шығып қалар. Сондықтан тура Жамбыл радиосының 100 жылдығына тұспа-тұс келіп осында қызмет етіп жатқаныма, тағдырыма ризамын. Жамбыл радиосына келіп, мен көптеген адамдармен араласа бастадым. Ортада маған ерекше әсер етті. Шабытымның үдеуіне, шығармашылықта жақсы дамуыма, өлеңдерімнің оқылып, осында жұмыс істейтін Шарафат Отар деген қазір тележурналист болып жүр, диктор. Сол да көп мен өлеңдерімді оқып, халыққа кеңінен таралуына жағдай жасады. Біздің бастығымыз Бақытжан Советұлы, ол кісі де ылғи өлеңдеріме талдау жасап отырады осы жерде отырып. Сондай менің шығармашылық өрлеуіме, биіктеуіме әсер етті десем, артық айтқаным емес. Өте тамаша, сізге сәттілік тілейміз. Енді осы тағы бір сұрақ қоя кетсем, ең бірінші осы радиоға келген кездегі көңіл күйіңіз, ерекше сәтіңіз, қиындығыңыз. Бірінші кезде әрине бұл ақпарат оқу кезінде мен ұмытып кетпен мен хабарым бірінші дайындадым. Ол хабарым өте жақсы деген бағалды. Бастығымда мақтап, кейін ақпарат дайындаған кезде менің дауысым бағдарламаға сай ақпаратқа әлі келмейді деді. Содан кейін мен дауысымды, дикциямды осы ақпаратқа бейімдеп, қазіргі таңда ақпаратты жақсы оқимын деп айта аламын. Өте жақсы, үлкен рахмет сізге. Енді Жұлдыз әпке жаңа айтып жатсыз, қазақ радиоларының 100 жылдығы, оның ішінде Жамбыл радиосы 100-ден аса жыл уақыт жұмыс жасауда. Өзіңіз арнайы гимн сөзін жаздыңыз. Сол гимніңізді, өлеңіңізді оқып берсеңіз, көрермен назарына ұсынсақ. Бәрекелді, кеттік ендеше. Жұлдыз да студияға барып оқиық, кеттік. Радиосы Жамбылдың 100 жыл толып жаңғырдың, сенің әсем атыңды ардақтадым, ән қылдым, құнын білген әр күннің, радиосы Жамбылдың, саған қызмет ету бұл, сыйы бізге тағдырдың, радиосы Жамбылдың, хабарың мен таң қылдың, жұмысқа біз келеміз қуанышпен әрбір күн, ән бе керек жолыңа 108 қосыла, әуе толқынындағы Жамбыл радиосына,
саясатта айтылар, өлең де бар, жан құмар, түрлі тақырыптар мен журналистер таңғылар, әулиелі елден біз, қасиетті жерден біз, кейде қосып толқынға қазақтан мен терберіміз, көзі болған халықтың, сөзі болған халықтың, Жамбыл радиосы мен Жамбыл жері жарықтым, құтты болсын жүз жылың, Жамбыл деген үздігін, тойлай берші әр қашан дәуірлердің мың бірін. Міне осылайша біз радионың ұжымымен танысудамыз. Міне біздің студияда қазіргі журналистер өзінің бағдарламаларын жүргізуде. Сонымен қатар ақпарат өтіп жатыр. Себебі сағат 16:00-ден басталды. Міне біздің дыбыс режиссерымыз Руслан аға өзінің дыбыс жазу құрылғыларымен әдемілеп дауыстарды жазып жатыр. Сонымен қатар біз қазір енді студияның ішінде бір көріп қайтайық. Тағы да саламатсыздар ма? Қалайсыздар? Жамбыл радиосын қаншалықты халық тыңдайды деп ойлайсыздар? Иә, әрине қазіргі таңда көптеген көрермен осындай жағымды жақсы жаңалықтарды өте жақсы көреді. Барлығы тыңдайды, көбінесе көлікте кетіп бара жатқан жандар өте осы Жамбыл радиосын үнемі қосып жатады, бізге хабарласып өз ойларын да айтып жатады. Өте тамаша. Ал енді осы Жамбыл радиосы журналистерге, жаңағы халыққа не береді деп ойлайсыз? Жамбыл радиосында түрлі тақырыптағы бағдарламалар өте көп. Көрермендерге соның ішінде тыңдармандарға жолда кетіп бара жатқан, үйде тірлік жасап жатқан, ас дайындап жатқан әйелдер болсын, жұмыстағы қызметкерлерге болсын, Жамбыл радиосын қосып қойып, тамаша көңіл күймен жақсы әндер тыңдаса да болады. Және де біз жылдам тез ақпаратты таратамыз. Ақпарат тыңдап, түрлі саладағы хабарларды тыңдап, өздеріне ақыл кеңес алуларына әбден болады. Енді осы радио арқылы қайырымдылық шараларын да жүргізіп жатырмыз. Қатты бір көмек алған адамдар бар ма? Рахметін айтып келіп жатқан көрермендеріңіз болса айтып өтсеңіздер болар? Иә, бізде мен осында жұмыс істегелі ондай адамдарды көрдім. Жалпы хабарға шыққаннан кейін қайтыс болып кеткен адамдар болсын, ол кісілер туралы, мысалы Әшір Молдағайынов тамаша композитор, сол туралы хабар жасадым мен. Кейін хабарласып, рахметін айтып, ұрпағы ұстазымен деген әннің авторы. Рахметін айтып, бізге хабарласты. Яғни радио арқылы біз білмеген, халық жақсы көретін адамдарды да насихаттап, көрсетіп, таныстыруға боламыз. Сонымен қатар, мен Қасымхан айтып жүріңізші, жаңа оқуда дикторлардың дауысты қоюы, актерлық шеберлігі, және де осы деді ғой, импровизация деп айтамыз, ұшқыр ойлығы, оның барлығы әр журналистер болу керек. Сол сияқты сіз не айтар едіңіз журналистерге? Айырмашылығы қандай? Дұрыс айтасыз, ең бірінші дауысты осы радиодан дұрыстайды. Кез келген диктор болсын, тілші болсын, ең бірінші осы халыққа көрінбей тұрады, жалпы экранның ар жағында отырады, сондықтан да дауысты ең бірінші осында радиода дұрыстап алады. Әрмен қарай енді адамның осы диктордың дауысы жүре-жүре келе түзеледі. Ал сізде диктор болғысы келетін, жас өрендеге қандай тілек айтасыз, қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Иә, ең бірінші көп кітап оқу керек, және де өз дауысын күтіну керек, сондықтан да ең бірінші айтады ғой, адам мұздай су ішпеу керек деген секілді, сондықтан да сондай ұстанымдарды ұстап жүрсе, оның дауысы өте жақсы шығады. Ал бөлек, дауыстан бөлек, осы журналист болу үшін студент, жаңағы жасымен қандай болу керек, қандай мінез болу керек? Ең бірінші жалпы журналист болам деген жастарға айтарым, шыдамдылық, төзімділік болу керек, содан кейін жаза білу керек, айтып жатырмыз ғой, көп кітап оқу керек деген секілді. Жан жақты болу керек қой журналист деген, ол төртінші билік өкілдері, сондықтан да әрдайым кітап оқып, өзінің осы тек қана журналистік салада емес, жан жақты болу керек, спорт саласын болсын, әнші болсын, күйші болсын, жан жақты болу қажет деп ойлаймын. Сондықтан да журналист боламын деген жастарға әрдайым жолымыз ашық, жол ашық, сондықтан да Жамбыл радиосына келіп өзінің бағын сынаса да болады. Өте тамаша, сіздерге үлкен рахмет. Ал енді біз осы радио ұжымының басшысы Бақшан Советұлынан біраз сұхбат алсақ.
Жасулан Әбдіхалов осы директор болып тұрған кезетін сол маған ұсыныс жасады. Бәке, сіз енді екі саланды жақсы меңгердіңіз, бірақ дегенмен де осы Жамбыл жергілікті радиосының жетекшісі болсаңыз шығып. Соның кейін мен оның сөзін жерге тастаған жоқпын, бірден келістім. Содан бері де міне 2-3 жылдай болды осы жерде қызмет етіп жүрдім. Жалпы жаңа айтып өтті бұл Қазақ радиосының 100 жылдық тарихы бар деп. Енді қарап отырсақ, Жамбыл радиосының 101 жылдық тарихы бар екен. Бұл киелі жер деп айтуға болады, киелі шаңырақ деп айтуға болады. Бұл жерден қаншама мүйізі қарағайдай қаламгерлер шықты. Жазушылар шықты, ақындар шықты, осы жерден қалып тасты деп айтуға болады. Мысалы, Арғынбай Бекбосынов, анау өздеріңіз білесіздер, парламентте мәжіліс депутаты болды. Ол осы радио саласында өзі меншікті тілші болып істеп, содан төраға болып көтеріліп, осы жерде өзінің үлкен артында қалатын із қалдырды деп айтуға болады. Қазақстан бойынша көптеген радиолардың филиалдары облыстағы жабылып қалды. Ал сонда бірен саран ғана, соның бірі осы Жамбыл облысының Жамбыл облысы радиосы филиалы әлі күнге дейін жұмыс істеп келе жатыр. Бұл біз үшін әрине мақтаныш. Біздің архивімізде қаншама мысалы осы облыста еңбек сіңген қайраткерлердің, ақын жазушылардың, тағы басқа да тау тұлғалардың барлығының өзіндік дауыстары бар. Соны жаңғыртуға, соны қайтадан мына компьютер жүйесіне, қазір электрондық интернет жүйелері барлығы дамып кеткен заман ғой. Соны біз архивке сол Алматыға жіберіп, соны жаңғыртып қайтып аламыз ба деген ойымыз бар. Қарамағымызда қазір бізде қалғаны 5 мысалы редакторы, соның 3 мені қосқанның өзінде сол Қазақ редакциясында жұмыс істейді. Алуан-алуан хабарлар шығарамыз, әркімнің өзінің хабарларын бөліп алған, өзінің уақытысы бар, тікелей эфирлер жасаймыз. Жаңа тыңдармандарды тартамыз, ойындар ұйымдастырамыз, викториналар, оларды да қатыстырып отырып, былайша айтқанда радионың тыңдармандармен тікелей жұмыс істеуіне ықпалда жасап жатырмыз. Соның кейін әрине ол ақпарат күнделікті, ол жарты сағат сайын шығады орыс және қазақ тілінде. Орыс тілінде Гүлмира Садықова деген бұрыннан келе жатқан, өзі қалыптастырған кәнігі журналисіміз бар, жүктелген күнделікті хабарлар және өзінің ақпараттарын дайындап жүр. Мынау журналистиканы негізі 4-ші билік дейді. Сондықтан да 4-ші билік иесі болғасын. Былай қарасаңыз, 1-ші бар, 2-ші, 3-ші билігіңіз бар, соның кейін қарапайым халық бар. Дәрежесі тең болу керек журналистің. Билікпенен билікше сөйлесу керек, қарапайым халықпенен қарапайым халықтың тілінде сөйлесу керек. Міне, сонда ғана мықты журналист шығады деп ойлаймын. Мына өзіміздің журналистер күні, бұқаралық ақпарат күні деп отырмыз. Төл мерекеміз келе жатыр. Жылына бір рет келетін мереке. Сондықтан да барлығымыз осы мерекені күтеміз. Журналистерді, өзім әріптестерімді, барлықтарын төл мерекелерімен құттықтаймын. Отбасы, ошаққасы аман болсын, қаламдары мықты болсын. Алдағы уақытта тек қана елдің, жердің болашағын ойлайтын саналы, сапалы журналистеріміз көп болсын дейміз. Міне, Жамбыл радиосы осылайша қызықты, қызу жұмыс атқаруда. Байланыс және ақпарат қызметкерлерімен шын жүректен құттықтай отырып, Жамбыл радиосын тыңдаңыздар дейміз. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.